Ассаламу алейкум, Аллах шорты, армысыздар, ардақты ағайын, қайырлы кеш, қымбатты көрермен, эфирде диалог бағдарламаса. Өздеріңізді көргенімізге қуаныштымыз, армысың көрермен. Әр бейсенбі сайын, қалың көрерменге диалог бағдарламаса. Жол тартады, қоғамдағы өзекті тақырыптар, қоғамдағы басты мәселелер диалог алаңында талқыланады, қымбатты көрермен. Енді бүгінгі қозғалып отырған тақырыбымызда ауқымды біздің енді Семей шаһарымыз руханияттың өлкесі, мәдениеттің өлкесі, алаш арыстары дүниеге келген ұлы тұлғаларымыз, алыптар дүниеге келген қасиетті мекен, қымбатты көрермен. Семей қаласы тарихи қалалардың қатарына да жатқызуға болады. Бүгін енді осы бір тарихқа сапар шегетін боламыз, қымбатты көрермен. Қозғалып отырған тақырыбымыз өте ауқымды. Семей қаласындағы көне қолжазбалар мен сирек кітаптар туралы толығырақ кеңінен ақпарат бүгін сұрайтын боламыз. Яғни қандай қолжазбалар бар, көне қолжазбалар бар және қандай сирек кітаптар бар, бұлардың саны, көлемі, бүгінгі күнгі қала ахуалы қандай, осы сауалдарға жауап іздейтін боламыз. Яғни Семей қаласындағы көне жазбалар мен сирек кітаптар туралы. Студиямыздың құрметті мейманымен таныс болыңыздар. Серікбек Болатбекұлы, өлкетанушы, туған қалам Семейім қоғамдық қорының төрағасы. Қош келдіңіз. Серікбек мырза, өзіңізді көргенімізге қуаныштымыз, көңіл күйіңіз өте жақсы. Енді тақырып ауқымды ғой. Енді Семей қаласы жаңа айтып өттім, көне жазбалар мен сирек кітаптар туралы деп, сондықтан өзіңізден сұрайын, мына Семей қаласындағы көне қолжазбалар мен сирек кітаптардың саны қандай, көлемі және де осы туралы бір толығырақ ақпарат беріп өтсеңіз. Мына біз Семей қаласы Қазақстанның мәдени тарихи орталығы дейміз. Бұл сөз бекерге айтылмаған. Және де тоғыз жолдың торабын айтқан үлкен сауда керуендер жүрген қала дейміз. Соның тағы да бір дәлел табылып отыр. Біздің қаламызда, біздің өңірімізде, өлкемізде мынау кітап қолжазбалар мен баспа кітаптардың көлемі өте үлкен көлемде болып отыр. Осы көктем айында естеріңізде болар, Қазақстан Республикасының мәдениет және ақпарат министрлігіне қарасты осы қолжазбалар мен сирек кітаптар ғылыми орталығының ғылыми экспедициясы келген қаламызға. Сол экспедиция аясында мынау қаламыздағы Ағаш мешітінен кең көлемде көне қолжазбалар мен сирек кітаптар қоры табылған болатын. Сол кітаптардың келесі алдағы уақыттағы тағдыры туралы мен қоғамдық қор атынан облыстық мәслихат төрағасы Қуаныш Серғазыұлы Сүлейменовке хат жазып, осы кітаптардың болашағына алаңдайтынымызды және қандай да бір орталықтың ашылу керек деген хат жазған болатын. Көп ұзамай содан кейін, бір аптадан кейін облыс әкімі Нұрлан Тельманұлы Ұранқайып қабылдап, бұл істі текке қалдырмауымыз керек екенін, бұл біздің ұлтымыздың, халқымыздың асыл мұрасы екенін, бұл тек қана көне жәдігер болып қалып қана қоймай зерттелу керек екенін, ол кітаптардың, қолжазбалардың ішінде қандай деректер болса да біздің тарихымызға, біздің ұлтымыздың болашағы үшін, жастардың келешегі үшін зерттелу керек екендігі айтылды. Сонымен қазір қаламызда мәдениет және тілдерді дамыту басқармасының қолдауымен, сол кісілердің жұмыс істеуімен істер атқарылып жатыр. Қазір орталық жинақталуда. Біздің туған қалам Семейім қоғамдық қоры тарапынан қазіргі таңда бұл кітаптар толықтай тізімделіп болды. Ол кітаптардың шамамыз келгенше аттарын жаздық. Бұл кезде мен жас тарихшы Мадияр Насыровтың еңбегін ерекше айтып келіп отыр. 660-қа жуық кітапты шамамыз, енді әртүрлі тілде жазылған ғой, араб тілінде, шағатай тілінде, парс тілінде, түркі тілінде, көне түркі тілі, осман тілінде жазылған кітаптарды оқып, сөздіктерден қарап, ол кітаптардың атын, авторларын анықтап, мән мағынасы қандай, соны талмай міне екі айға жуық Мадияр Насыров еңбек етті. Қазіргі таңда біз 315 кітап әдеби, тарихи, философиялық тұрғыда ілімі бар кітаптар деп отырмыз. Үлкен ауқымды жұмыстар әлі де атқарылып жатыр осы орталықтың құрылуына. Қазіргі көлемі кітаптардың бір ғана Ағаш мешітіндегі осындай. Ал енді басқа да кітаптар туралы айтатын болсақ, мысалы Абай мұражайында, Абайдың қорық мұражайында Абайға қатысты кітаптар бар. Олардың саны 1500-ға жуықтайды.
Сонда мына өлкетану мұражайында енді ол кісілердің беріп отырған мәліметі 90-ға жуық тізім беріп айтып жүр. Бірақ күмәнім жоғары менің. Ол жерде одан да көп кітаптар көп жатуы мүмкін. Өйткені оны ешкім тізім деген жоқ. Нақты жұмыстар атқарылмағанына деп ойлаймын өз басым. Өйткені бұл халық барып көріп, қалың қызығушылық танытқан жұрт барып көріп, ол жердегі сирек өлкетану мұражайының сирек қоры әрдайым елге, көпшілікке, оқырман қауымға, ғылымға бет бұрған жастарға ашық деп айта алмаймын. Тағы да бір қорлардың көп жиналған жері Абай облыстық әмбебап кітапханасы. Ол жердегі 5000-ға жуық кітаптар бар, әртүрлі кітаптар. Кезіндегі мынау географиялық қоғамның ең алдында Леонтьевтің үйінде ашылған кітапханадан басталған кітаптар ғой, Абайды оқыған. Мысалы үшін ана Джордж Кеннанның өзінің Сібір және сүргін атты кітабында Семей қаласында болғанында сол кітапханаға қарап, мынау қиырда шеткері аймақта мынаны оқитын адамдар бар ма деген сұрақ қойды ғой. Сонда жауап алған екен. Мынау Дрейпердің кітабын оқып, екі күн бойы өзінің пікірін айтып, менің қойған сұрақтарыма қатесіз жауап берген қарт қазақ бар деген. Енді ол Абайды айтып отыруы да мүмкін. Яғни, бұдан не көруге болады? Бұдан біздің елімізде, біздің қаламызда, басқа жерде біздің қаламызда да шетелдің кітаптары сол кездегі Дрейпердің кітабы болсын, Гроустың кітабы болсын, Милдің кітаптары, Скоттың кітабы, Дарвиннің кітаптары, сол кітаптардың барлығы қазір Абай атындағы әмбебап кітапхананың сирек қорлар кітабында сақтаулы. Жақсы. Енді осы жаңағы айтып отырған сирек қорлар өте көптеп топтап жатқан және санында тоқталып отырсыз ғой, көлемі де өте көп. Енді бұның жағдайы қал ахуалы қандай? Енді бұл да өзекті болып тұрған шығар бүгінгі күнгі өздеріңіздің күн тәртіптеріңізде. Е, өте орынды сұрақ. Енді жаңағы Абай атындағы әмбебап кітапхана өзі осы бағытта жұмыс істеп жатқандықтан бұл кісілердің сол кітаптардың сақталуына, олардың реттелуіне, дұрыс тізімделіп, тақырыптық түрде сақталып, жинақталуына отыр деген сенімі мол. Ал енді Абай музейі мұражай туралы да сондай пікірдемін. Өйткені ол кісілердің қорында көбінесе Абайға қатысты Абайдың ертеректе шыққан кітаптары кездеседі. Ал енді мынау біздің айтып отырған жаңағы бір мұнаралы ағаш мешітінен кітаптарына табылған кітаптардың жағдайын өте нашар деп айтуға келмейді. Ал егер жалпылама айтқанда жақсы, жақсы сақталған, ішінара кездеседі көк түскен кітаптар, жыртыла бастаған кітаптар. Жаңа мен мөлшермен деп айтып отырмын, 60-80 кітаптай мұқабасы жоқ, тек парақтар ғана сақталған. Олардың бәрі алдағы уақытта оқытылады, өйткені әрбір парақта құнды дерек жазылуы мүмкін. Сондықтан ол кітаптар алдағы уақытта мамандардың мынау библиографтар бар, кітаптың жаңағы қағазын зерттейтін, оның бояуының құрамын зерттейтін, ол да бір тарихи деректер. Археографтар бар, жаңағы кітаптағы жазудың қандай жазу, бұл жазулар қандай бағытталған, оны зерттейді. Үшінші жағынан тағы да бір, мен тағы бір таңғалдырғаны, бұл кітаптардың әрқайсында болмаса да ішінара мөр басылған кітаптар кездеседі. Мөр болғанда жеке адамдардың кімнің қарамағында болды, қандай адамның қарамағында, бұл кітаптың иесі кім, мөрлер болған. 19-шы ғасырдағы, 18-шы ғасырда басылуы да мүмкін. Сол мөрлерге қарап, бұның өзінің геральдика деген ғылымның тағы да бір саласы бар ғой, білесіздер. Бұл сол ғылым зерттейтін. Енді жағдайын айтқанда бұл кітаптарды ең бірінші дезинфекция жұмыстары жүргізілу керек. Жаңағы мешіттегі кітаптарда ең алдымен. Бұның ішінде вирустар, микробтар болуы мүмкін емес, бар ғой. Соның бәріне ең бір залалсыздандыру жұмыстары жүргізілу керек. Одан кейін құнды кітаптарға қайта қалпына келтіру, оларын қайтадан түптеп, жыртылған жерлерін қалпына келтіру жұмыстарын жүргізетін ауқымды жұмыстар алдымызда әлі тосып тұр. Енді осы жерде Серікбек Болатбекұлы заңды сауал туындайды. Жаңа сирек қорлардың, қолжазбалардың, сирек кітаптардың табылып жатқанын айтып жатырсыз. Енді қандай да бір құнды бір деректер бар ма? Бұның ішінде тағы қандай құнды ақпараттар бар, тағы қандай құнды кітаптар бар? Осы сауалға жауап берсеңіз аға, тағы бір қызықты жайттарға тап болдыңыздар ма зерттеу жұмыстары кезінде? Өте
қызығатын көп кітаптар көп, жаңа айтып отырған, енді 660 кітаптың ішінен 315 өте құнды деп өзім мен жеке басым және тарихшы Мадияр Насыров екеуміз баға беріп отырмыз. Бұл кітаптардың ішінде Шарқанз Ад-Дахаиқ дейді, мысалы үшін, бұл діннің таралуын, діннің бастау алатын көрсететін кітап. Бұл кітаптың 7 бөлімі, бір кітаптың 7 бөлімі тұратын 7 кітап. Бұл жетеуде сақталған, өте жақсы жағдайда сақталған. Тағы да бір кітап бар, Тауарихи Бұлғари дейді, 1850 жылы жазылған, болмаса көшірілген. Енді оған шейін жазылған тарих қой, бұл біздің анау 9-10 ғасырларда Қыпшақ даласындағы біздің қазақ тарихын жазған кітап. Екінші тағы да бір таңғалдырып отырған бір кітап, Шариатул Ислам деген кітап. 1882 жылы Ыбырай Алтынсарин өзінің бізге мұсылмандық тұтқасы деген жеткен кітабын алғаш рет Шариатул Ислам деп деген атпен шығарған. Енді ана кітапты біздің оқуға іліміміз жетпеді, шындығын айтайын. Оны ғалымдар кейін зерттеп жатыр. Бәлкім бұл кітап Ыбырай Алтынсариннің жаңағы мұсылмандық тұтқасы болар, Шариатул Ислам. Және де біз, мен тағы да бір осы жерде қоса кетейін, көп адамдардың ойлайтыны бұл фиқ, шарқ кітаптарын дінге қатысты кітаптар деп ойлайды. Жоқ, қателесесіздер. Мысалы, Ыбырай Алтынсариннің жаңағы мен айтып отырған Шариатул Ислам, яғни мұсылмандық тұтқасы, бұл фиқ кітап, мысалы үшін. Сондай-ақ Шәкәрімнің мұсылмандық шарты деген кітабы бар. Бұл да фиқ кітап. Біз ойбай, мынау дінге діни кітаптар екен деп тастай салмаймыз. Оқып жатырмыз, әлі зерттеп жатырмыз. Әлі де зерттеледі алдағы уақыттарда. Тағы да бір тапқан кітаптардың бірі, мысалы, кітап тахарат деп аталады. Тахарат деген сөз мынау араб тілінен аударғанда біз дәрет алу деп аударып жүрміз. Дәрет алу, әлгі мұсылмандықтың намаз оқырдың алдында дәрет алу деп. Бұл да өте қате түсінік. Бұны діндарлар қазір құсыл құйыну дейді, құсыл деп айтылады. Құсыл құйыну мен дәрет алу деген, дәрет дегеніміз ол тек қана мынау тән тазалығы емес, адамның жан тазалығы туралы, адамның мынау көңіл күйі, қазіргі тілмен айтқанда психологиясы, рухани ішіндегі жан дүниесі қандай болу керек екені мынау тахарат кітаптарында жақсы жазылады. Бұны біз қалай діни кітапқа жатқызамыз? Сондықтан бұл жерде бұл кітаптардың ішінен әлі зерттеп, әр саланың, әр мамандардың зерттеп оқып, әлі уақыттарда талай ғылыми еңбектерге бұл кітаптардың жол ашары боларына мен кәміл сенімдімін. Әрине, жақсы, Серікбек мырза, жаңа атқарылып жатқан жұмыстарды тоқталып өттік қой. Сіздердің жұмыстарыңыз нәтижелі болу үшін бір жағынан тарихқа деген қызығушылық, сондай ақ сирек қолжазбаларына, кітаптарға деген қызығушылық та болу керек шығар. Бұл жаңағы мемлекет тарапынан, жаңағы сондай ақ жаңағы музей үйлерінен, мұражайлардан қызығушылық таныту, және ең басты оқырмандардан тарихын білемін, тарихты үйренемін дейтін жандардың жалпы қарасы қалың ба, және мынау қарылып жатқан жұмыстарыңыз, көне қолжазбалар мен сирек кітаптар көпшілікке қаншалықты қолжетімді болып жатыр? Толығырақ түсіндіріп өтсеңіз. Мен алғаш осы жұмысты бастап, жаңағы айтып отырған Мадияр Насыровты көмекке шақырып, екеуміз осы жұмысты бастағанда бізге ақымақсыңдар ма дегенде кейіп танытқан жандар болды. Әрине, біз ешқандай ресми органдардың, жаңағы облыс әкімі Нұрлан Тілманұлының орталық ашу керек деген бір ғана сөзін ғана өзімізге қолдау ретінде көріп жұмыс істедік. Еш жерде біз тіркелген жоқпыз, еш жерден жалақы алған жоқпыз. Жаңағы сіз айтып отырғандай, бұл тек тарихқа деген қызығушылық, елге деген махаббат, елге деген сүйіспеншілік, жаңағы тарих далада қалмасын, бұның бәрін халыққа жеткізейік, алдағы уақыт ұрпақ білсін. Біз анау тарихымызды түгендей алмай жүрміз ғой. Біздің түгенделмей жүрген тарихымыз осы кітаптардың бір парағында жазылуы мүмкін, бір жерде айтылуы мүмкін. Сондықтан біз бұны әрі қарай жеткізіп ұрпаққа жеткізсек, жастар оқыса, қызығушылық танытқан жандар, өзіңіз айтып отырған тарихқа деген қызығушылығы бар жандар оқып, солар бір кәдесіне жарыса, біздің еңбегіміздің өтілгенін деп ойлаймын, Мадияр Насыров екеуміздің. Тағы да бір айта кетейін, Мадияр Насыров қана емес, бұл жерде Аманжол Арғынов деген жігіт
көмектесіп жүрді. Ішінара ол кісі біз абасына көмек береміз деген Абай облыстық бас имамы Асқар Мұқановтың жіберген адамы. Сол кісі осы адамды жіберді деп, ол кісінің өзінің жұмысының бабымен ба, қол тимеген бізге көп көп көмектесті. Бізге керегі әртүрлі саланың мамандары, жаңағыдай теолог, ол кісі теолог маман. Дін мәселесі жөніндегі Аманжол Арғынов мысалы үшін. Және де ол кісі тілдерді біледі, араб тілінің. Бұл біздерде ең қиындық тудырып отырған мәселе, бізге бұл жерде тіл білу мәселесі болып тұр. Бұл жерде жаңа айтып отырмын ғой, әртүрлі тілдерде жазылған, соның бәрін оқып, оқу үшін анықтамақтарға қарап отырып, аударып оқу бізге көп қиындықтар туғызып отыр бүгінгі күнде. Алдағы уақыттарда егер бір ресми түрде орталық ашылатын болса, бұның бәрі заңды түрде білімді мамандар жұмыс істеп, әрі қарай елдің игілігіне қызмет қылады деп ойлаймыз мына кітаптарды. Енді осы жаңа көне қолжазбалар мен сирек кітаптардың байланысы туралы не айта аласыз? Осы кітаптардың біздің қоғаммен. Біз жаңа айтып өттім ғой, тарихымызды түгендей алмай жүрген халықпыз деп. Мысалы, біздің Семей қаласында Ахмет Уәли Ғалиұлы Мінәсіп деген үлкен ғұлама адам болған, мешітте имам болған кісі ғой. Сол кісі осы Семей қаласының тарихын жазады. Бәлкім 17-ші ғасырдан бастап өзі білетіндікін жаздым екен. Толық біз оқи алмай жүрміз. Ол кісінің қолжазбасын Ташкент қаласынан 90-шы жылдардың аяғында Рақип Тұраев деген осы Семей қаласының тұрғыны әкелген екен қаламызға. Оны кезінде журналист, өлкетанушы Мұратбек Кенемолдин ағамыз өте көп жазды. Кейіннен Амантай Исин, профессор Амантай Исин Абай журналында үлкен мақала жазды. Семей қаласының мұсылмандар тарихнамасы деген мақала. Сол кітапты айтып өтті. Содан кейін Ерлан Садықов өзінің Алаш қаласының тарихи кітабында біраз абзацтарын пайдаланды, көрсетті. Ал бірақ біз толық мәнінде осы Ахмет Уәли Мінәсіптің жазбасын оқи алмай отырмыз. Бірақ 2001 жылы Америкада ағылшын тілінде осы Ахмет Уәли Мінәсіптің осы жазбасымен қатар мынау біздің Аягөз өңірінен шыққан үлкен тағы да бір ғұлама адам Құрманғали Халидидің еңбектерін Америкада ағылшын тілінде басып шығарады. 2017 жылы Ресейдің Татар Республикасында, Қазан қаласында татар тілінде басылып шығарады. Ал біз шынын айтқанда өзіміздің қаламыздың тарихын жазылған осы бір құнды жәдігерді қолымызға түсіріп, әлі күнге шейін оқып, көпшілікпен, халықпен таныстыра алмай отырмыз. Ендігі алдағы уақытта жаңа сіздің қойған сұрағыңызға, егер біздің қаламызда осындай көне қолжазбалар мен сирек кітаптарды зерттейтін, зерделейтін, олардың жаңағы қажет жағдайда жөндеу жұмыстарын, қалпына келтіру жұмыстарын жасайтын орталық ашылса, біздің тек қана Семей қаласында бұл кітаптар орталығы ғана болып қалмайды. Біздің кейіннен туристерді тартуымыз да мүмкін, туризм дамыту саласында оқымыстыларында келуі мүмкін. Сол кезде Семейдің әлгі біз Қазақстанның мәдени тарихи орталығы деп жүрген, айтып жүрген сөзіміздің нақты бір дәлелі іске асып, соны дәлелдейтін едік. Семейдің тек қана көне шаһар емес, Семейдің тоғыз жолдың торабында орналасқан сауда қаласы емес, жаңағы Алаштың астанасы болған тарих өз алдына, сонымен бірге ерте анау 18-ші ғасырларда Семейдің үлкен бір мәдени орталық болғанын дәлелдейтін кітаптар бар екендігін, соныған орталық ашсақ, соны тағы бір дәлелдейтін едік деп айтқым келіп отыр. Әрине, Серікбек мырза, жаңа жоғарыда сөзіңіздің басында айта кеттіңіз, сөзіңізге тие кететін болсақ, орталық құру туралы айта кеттіңіз. Біздің өлкемізде Семей қаласында бұл орталық құрудың маңыздылығы қанша? Осыған тоқталып өтсеңіз. Мынау кітаптардың жаңа маңыздылығын айтып отырмын ғой, кітаптардың қай жерде отырғанын. Жаңағы Абай атындағы әмбебап кітапхананың өзінің ол кісілердің жұмыс функциясы бойынша ол кісілер келген оқырманға сұраған кітабын береді, сұраған кітабын қолын ұстатып қоя береді. Жаңағы мұражайлар, мұражайлардың міндеті келген кісі келді, қарады, мынау мысал үшін 1876 жылғы кітап әл-Бейхуқи екен, яғни экономикалық туралы кітап екен деп
қарап кете салады. Ал жаңағы мен айтып отырған орталық, көне кітаптар зерттеу орталығы, бұл кітаптарды қарап, оқып, оның қажет болған жағдайда көшірмесін жасап, электрондық нұсқаларын жасап, көшіріп, талдап, аударып, аннотация істейді, түсіндірмесін жазып қойып, кімге қандай кітап керек, өзіне керек кітап болатын болса, ғылыми зерттеуші адам болатын болса, келіп, белгілі бір түрде оған, егер шаруашылық негізде болатын болса, белгілі бір сомада белгіленген тариф ақшасын төлеп, отырса қаламыздың мәртебесі көтерілер еді ғой. Мысалы үшін мен талай жағдайларды білемін, мынау Ресейдің омбының мынау мұрағаттарына, мұражайларына, жаңағыдай орталықтарына кітап біздің қазақтың, өзіміздің Қазақстандағы бұрынғы ескі кітаптарды, ескі газет журналдарды оқу үшін адамдардың сол жерге ақша төлеп кіріп барып, ол жерде және де сол қалада қонақ үйге төлейтін ақша. Енді туризм, туризмнің саласы бөлінеді ғой. Міне бұл ғылыми зерттеу туризмі осы біздің қаламызда да дамитын еді деген ойым бар. Жақсы, Сергей Мырза, ойыңызға тағы да тоқталатын жайт, жаңа көне жазбалар, сирек кітаптар өте көп табылып жатыр деп жатырсыз, құнды деректер, құнды ақпараттар табылғаннан кейінгі зерттеу жұмыстары жүргізілгеннен кейін кітаптар қайда сақталады? Өте орынды сұрақ, мен қазіргі таңда жаңа айтқан облыс әкімі Нұрлан Тілманұлы Оранқаевтың тапсырмасымен орын табыңыздар дегеннен кейін мәдениет және тілдерді дамыту басқармасының мен бірлесе отырып қаладағы қаланың бас имамы Асқар Мұқаевпен бірлесе отырып қазіргі таңда бір орынды белгілеп отырмыз. Ол орын мынау Абай көшесі бойында Қос Мұралы мешіттің бұрын қатымханасы болған ғимарат. Ғимарат шынын айтқанда жөндеу жұмыстарын қажет етеді. Оған облыс әкімі өз тарапынан демеушілердің көмегімен жәрдемдесетінін айтқан болатын. Оған жөндеу жұмыстары тағау күндері басталады деген сенімдемін. Енді әзірше сол орында қойылады. Қазір біздің тауып отырған мынау 660-қа жуық кітабымыз. Ол жерге қалай сақталады, қалай қойылады, оның бәрін қазір біз мынау жаңа Қазақстан Республикасы мәдениет және ақпарат министрлігінің жанындағы көне кітаптар мен сирек кітаптар орталығының мамандарымен бірлесе отырып, келісе отырып сөрелерді сақталуын, оның жарықтың түсуі бәрін сол кісілермен келісе отырып жасадық. Әзірше сол жерде біз мөлшерлеп отырмыз. Ал алдағы уақыттарда мынау кейбір жеке адамдардың қолдарында әлі көптеген кітаптар бар. Жаңағыдай егер біз мынау Абай кітапханасындағы 5000-ға жуық кітап бар дедік қой, соны халық көпшілікке таныстыру мақсатында жаңағыдай электрондық нұсқасын ол кітаптардың тізімін алатын болсақ, электрондық кітапхана жасайтын болсақ, үлкен ғимараттың алдағы уақытта керегі анық. Бірақ қазіргі уақытта біз барға қанағат деп осы 600-ге жуық кітапты біз жаңағы Әнет баба атындағы мешіт дейді, Қос Мұралы мешіт Абай көшесі бойында соның қатымханасының жөндеу жұмыстары жүргізіліп, сол жерде сақтап, сол жерде әзірге халықтың игілігіне берсек деп отырмыз. Енді атқарылып жатқан жұмыстарға тоқталайық, және атқарылып жатқан жұмыстардың нәтижесіне өзіңіз ақпарат берсеңіз. Атқарылып жатқан жұмыстардың нәтижесі жаңағыдай айтып өттім ғой, мен өте мынау 2 айдың көлемінде мынау көне кітаптардың 660 кітап деп санауының жүргізуінің өзі, оның 600-ге қазіргі таңда дәл айтатын болсам 597 кітаптың анық тізімін жасап, өздеріміз оқығанша қандай да бір ішінде дерек, аты болмаса да автор жазылған, болмаса қай жерде шыққаны, оның қолжазба кітап екенін, литографиялық болмаса типографиялық басылым екенін анықтап, ол кітапқа біз баға беріп сақталу жағынан сөйтіп, тізімдеп, сұрыптап, жасап қойдық. Жаңа сіз енді электрон деп қалдыңыз, электронды кітапқа да айналдыру жұмыстары жүргізілді ме? Иә, ол енді менің ғана емес, осы қалың осы тарихқа, осы кітапқа құмартушылардың үлкен бір арманы. Өйткені барып кітапханаға барып отырғаннан қазір электронды нұсқаны оқып алған әлдеқайда жеңіл. Сондықтан бұл алдағы уақытта бұл мен сізге қалай айтсам болады, бұл іштегі арман ғана, осы арманды жүзеге асыруға мынау қаламыздың, облыстың басшылығы, мынау қалың кітап сүйер қауым, тарих жанашырлары, ұлт жанашырлары осы ретте еңбек етіп, енді қалған уақытта мынау Мәдияр Насыров екеумізге көмекке келеді, екеуміз ғана екі жерде шоқиып
кітаптарды тізілеп отырып, олардың әр парағын парақтап отырмаспыз деп ойлаймын. Жақсы, Сергей Мырза, өте жақсы тоқталып өттіңіз. Тағы бір мәрте айта кетейін. Атқарылған жалпы жұмыстар басталғаннан кейін оның жақсы жағымен қатар қиындығы да қатар жүреді. Сондықтан атқарылып жатқан жұмыстарыңызда қандай қиындықтар бар? Қиындықтан бұрын жаңа сіздің сөзіңіз тағы да ойыма түсіп отыр, тарихқа қызығушылық болмаса, бұны көп адам бетке алмайды деген. Мен бұл жердегі ең бір кездестірген үлкен бір қиындығым, жұрттың бізге мына істеп жүрген істеріңе сендер ақымақсыңдар ма, сендерге болған ақша төленбесе, сендерде бір жерде бір жұмыс істемесеңдер, естерің дұрыс па сендердің мына істеп жүрген әрекеттеріңе деген көзқарастарымен солай бетімізге тура айтқаны болса, бұлатқан адамдар болса жауап береміз ғой, ал бермей сыртымыздан саусақ шошайып қандай болып жатқан адамдардың іс әрекетін көру ең қиыны сол болды, шындығын айтайын. Жақсы, Серікбек мырза, енді уақыт бөліп келгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Өте өзекті тақырыпта диалог алаңында қозғап жатырмыз, сондықтан нәтижелі жұмыс беріп осы бір тарихын білетін, өзінің тарихын зерттейтін, жаттайтын бүгінгі ұрпақ көп болсын дегіміз келеді. Өз жұмысыңызға сәттілік, істеріңізге береке берсін, зерттеу жұмыстары нәтижелі болсын дегім келеді. Келесі бағдарламада жүздескенше, қазақ елі аман, тыныш заман болсын.